Мемлекеттік мекемелердегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің алдын алуға қоғам белсенділерін мейлінше қатыстыру мәселесі бүгін облыстық қоғамдық кеңестің кеңейтілген отырысында қаралды. Азаматтық қоғам өкілдері жемқорлықты жою үстіндегі қоғамдық ортаның бастамаларына батыл қолдау көрсету керек дейді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Жамбыл облысы бойынша департаментінің превенция басқармасы басшысының орынбасары алдағы 5 жылдыққа арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасының басымдықтарымен. Сонымен қатар осы құжатнама шеңберінде қолға алынған тірліктерімен танысты. Облыс әкімдігінің басқармаларына ішкі талдау жүргізіліп, оның қорытындысы қоғамдық кеңес мүшелерімен бірлесе қарауды қажет дейді ол. Айта кетек, агенттікпен облыс халқын толғандыратын неғұрлым проблемалық мәселелерді қамтитын және қоғамда резонанс туғызатын мәселелер бойынша арнайы карта әзірленген. Басқосуда 5 басқарма басшылары адалдық, әділдік, парасаттылық қағидаттарын насихаттау және жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бағытында мекемелерде жүргізіліп жатқан жұмыстар жайында баяндады.